Ұрпағымызға сапалы, тәрбиелік тағылымы мол телеөнімдер ұсынып жүрген Балапан арнасы 5 жасқа толды. Осыған орай Астанада Балапанның ертегі әлем атты көрме өтті. Онда балдырғандар көрерменді өз өнерлерімен тәнті етті. Бірі он саусақ бағдарламасына қатысып бағын сынады, енді бірі сурет салып жарысты. Сайыста бүлдіршіндер көк жәшіктен көріп жүрген кейіпкерлермен танысып, сыйлық алып, мәре сәре болып жатты. Балапан телеарнасының ұжымы жаңа маусымға тың жобалар әзірлеп қойыпты. Негізгі көздеген мақсатымыз бұл кішкентай баланың жүрегінде патриоттық сезімді ояту. Негізгі көздеген мақсатымыз ана тіліне деген құрмет. Негізгі көздеген мақсатымыз дұрыс сөйлей білсе екен, дұрыс әңгіме айта білсе екен, ең бастысы өзінің ой өрісін кеңейтсе екен, ойнай отырып әріп үйренсе екен, ән айта отырып өзінің өнерін көрсетсе екен деген сияқты. Барлық талантты балаларды осы 5 жылдың ішінде енді мың болмаса да мыңнан көбін түсірген шығармыз, шыны керек. Сондай ақ Қазақ телевизиясында тұңғыш рет эфирге жол тартқан Балапан телеарнасына 5 жыл толуына орай мерекелік шара өтті. Осы уақыт аралығында балақайлардың сүйікті арнасына айналған арнаның тартуын кішкентай көрермендер сүйсіне тамашалады.